сәлем достар келесі сабаққа қош келдіңіздер енді біз сайт жасау мәселесіне келгенде біраз нәрсені қарастырдық бірақ ә, соның ішінде бірнеше мәселені мен қайта қарастырдым және сол соңғы қалған кішкене бөлшектерді десек болады соларды бүгін қарастырамыз яғни мен қарастыратын бүгінгі тақырыптар олар осы әлеуметтік желілерге біздің сайтты бөлісу яғни ақпаратты әлеуметтік желілерде бөлісу және оны қолданушыларға таныстыру қазір білесіздер осы фейсбукте твиттер вконтакте немесе басқа да әлеуметтік желілерде кез келген блогта посттардың яғни жазылған посттармен бөлісу өте қазіргі таңда өте кең тарады енді мен не айтып отқанымды сіздер біліп отрған шығарсыздар мысалы кез келген яғни жаңалықты мына сайт спорт туралы жаңалық осында мен бір жаңалықты оқып болған соң оны мен достарыммен бөлісуге мүмкіндік береді яғни фейсбукте бөлісе аламын твиттер, сондай ақ Google+, плас сондай ақ бізге қазақстан республикасының көлемінде ол осы контакте сайтының өте көп кең тарағанын білесіздер енді мен сайттарды аштым қажетті құралдарды ашып дайындап отырмын және бүгін кір сол мәселеге кірсеміз, яғни әлеуметтік желілердің белгісін орнатамыз енді ол үшін мен плагиндерді қарастырғанмын яғни бірнеше қолданыстағы плагиндер бар соның ішінде мысалы ultimate social icons and Share плагин деген осы плагин бар осы плагинді біз орнатып осымен қалай жұмыс жасайтынымен танысамыз енді ол үшін мен білесіздер қазір құралдар тақтасына келіп осында плагиндер нүктесін басамын және осында Add New, яғни жаңасын қосамын енді қазір өздеріңіз көресіздер мына жерге мен вставить деп басамын және enter нүктесін басып осы плагинді іздеймін енді әлеуметтік желілерді бөлісуге арналған плагиндердің саны негізі бірнеше сондықтан сіздер оны осы жерден қарастырып таныссаңыздар болады алайда мен бүгін қарастырып отырған ол осы Ultimate social media and Share icon және оның ә, міне көріп отқандарыңыздай бағасы және қолданушылардың саны өте көп енді мен осы жерде орнату нүктесін басамын көріп отқандарыңыздай менде бұл плагин алдында бірнеше рет орналас орнатылмай қате кеткен болды себебі мен тексеру жүргі, жұмыстарын жүргізген сондықтан мен бірден орнатып қойдым енді сіздер орнату нүктесін басасыздар және сіздерде плагиндердің арасында осы плагин пайда болады яғни төменге түсірсем міне Ultimate social Media Icons and Share плагин дейді осы плагинді мен қазір Activate нүктесін басамын және плагинді іске қосамыз енді плагиндерді қайда орнатамыз деген сізде сұрақ туындауы мүмкін онда мен сізге айтайын яғни міне плагин активация жасалды дейді қазір соны қарап кетейік міне сіздің осы плагинді орнатқаныңызға алғыс білдіріп отыр және плагиннің қосылғаны туралы бізге мағлұмат берілді енді бұл плагин қайда болатын пайда болатыны да қызық міне қарап отрсаңыздар ол өзі жеке белгі ретінде осы тақ, құралдар тақтасында пайда болады егер мен осы плагиннің үстінен бассам бізге қажетті барлық яғни қалыпқа келтіру жөндеу жұмыстарын жасайтын құралдар пайда болады қазір міне жүктелу үстінде яғни плагин жүктелу үстінде мен сіздерге айта кетейін яғни бізде міне басты бет одан кейін басқа парақшалар мен плагинді қазір біздің сайттың төменгі бөлігіне яғни мынау бөлігі футер деп аталынады қара түске боялып тұрған осы бөлікке бізге қажетті әлеуметтік желілердің белгісін орнатамын және ол әлеуметтік желілерді жаңа айтып кеткендей кез келген жазған посттар яғни хабарлама ішінде жазған посттар осы посттардың ішіне ә, яғни соңына осы әлеуметтік желілерге бөлісу нүктесін қоса аламыз соны жасауға кірсемін. енді міне бізде қажетті плагиннің жөндеу жұмыстары ашылды және жазылған екен осы Ultimate social Icons and she қош келдіңіз дейді бұл плаген 100% тегін дейді енді оны мен 100% тегін екендігін көз жеткіздім бірақ қосымша қандай қандай яғни мүмкіндіктер бар ол жағын қазір қарастырамыз және ә, сізге қажетті көптеген қажеттіліктеріңізді яғни бөлісу ә, тіркеу ә, яғни сосын ұнату уна, нүктелерін басу осы барлығы бар дейді енді бұл жерге төмен жағына түссек басты басқару құралдары шығады яғни ә, қарап отырсаңыз міне мына қызыл белгімен жазылғаны сіз сайтыңызда қандай яғни әлеуметтік желілердің белгісі орнатылғанын қалайсыз дейді мен қазір осында керегін таңдайын енді бірінші көріп отқандарыңыз бұл жерде rss бұл негізі кішкене талқылауды қажет ететін құрал сондықтан мен бұны қазірге бізге сайтқа қоспаймын болашақта мүмкін бұны жеке тағы қарастырамыз енді имейл бізге қажет болуы кей әбден мүмкін сондықтан имейлді қалдырайық фейсбук фейсбукті де қалдырайық твиттер жарайды твиттерді де қалдырайық енді Google Plus бізге қажет жоқ және шер айконы яғни мынау осы біздің парақшадағы кез келген мағлұматпен басқа әлеуметтік желілерде бөлісуге мүмкіндік беретін программа яғни бағдарлама осы бұл шерен қалдырамыз және ютубты қосуға болады сондай ақ сізге қажеттілігі туындаса LinkedIn, яғни LinkedIn немесе басқа да мынау инстаграм сияқты сайттарды қоссаңыз болады енді мен бұған тағы қосымша мысал ретінде вконтактені қосқым келіп отыр яғни мен міна жерде қосымша әлеуметтік желі қосамын ол үшін мен мына белгіні басамын және осы қарап отырсаңыздар міне суретті жүктеу керек бізге сондықтан мен қазір aplот нүктесін басамын және осында бізге қажетті белгіні орнатамын енді қарап отырсаңыздар бізге файлды таңдау керек яғни бізге осы вконтакте желісінің белгісін орнату керек мен енді гуглдан қазір вконтактинің логосын іздейін яғни логотипін қарастырайық картинки енді алдын ала жүктеп дайындалмадым өкінішке орай сондықтан кез келген біреуін мысал ретінде жүктеп алайық содан ары жұмыс жасаймыз енді маған дөңгелегі керек яғни мен мысал ретінде осы біреуін қазірге ала тұрайын яғни сохранить картинку как енді десктоп сол жерде ре имиджес осы жерге вконтакте лого деп сақтайын және бізге керек қажетті жерде мен қазір осыны көрсетемін міне ВКонтакте лого сақтаймыз енді мұнда қосымша мағлұматтар беруге мүмкіндік беріп тұр бұны біз өзгертпейік және медиум жоқ медиумды сақтай алмаймыз full сайз бізге қажет яғни бұл өзі кішкентай сурет енді енгіземіз save all changes нүктесін басайық және осы белгінің пайда болғанын қарайық енді мен апплод нүктесін бастым пайда болды ма жоқ мен асығыстық жасап жіберген сияқтымын қазір қайта жүктеп көрейік біз бір нәрсені ұмытып отырған сияқтымыз мен қазір қайта көрейін Неге екі дұрыс жасамай жатқанымды иә кішкене назар аударып оқиық. мына жерде тайтл дейді alternate текст дейді барлығы дұрыс дұрыс Insert into пост нүктесін баспай отырған сияқтымын басып көрейін енді төмен жоғары жақта қайта қарайық міне көріп отырсаңыздар вконтактенің яғни вконтакте әлеуметтік желісінің белгісі пайда болды тамаша сейф нүктесін басайық бір сақтап алайық одан соң сіздің сайтты яғни осы берген әлеуметтік желі белгілері не істегенін қалайсыз дейді соның барлығын жеке жеке қарастырып өтуге болады енді мен бұның бәрін тым бүге шүгесіне дейін қарамаймын деп ойлаймын сондықтан мысе, мысалы eмеiлді жазатын жерде онда ол имейлдің белгісі қолданылады енді фейсбуктың қайда екенін көрсетіңіз дейді мысалы сізде фейсбуктың белгісін басқанда ол осы фейсбукте сіздің парақшаңызға бір лайк яғни ұнату нүктесі қосылады сондай ақ фейсбукте осы сіздің жариялаған постыңыз бөлінеді яғни бөлісіледі Твиттерде қандай болады дейді мысалы твиттерде осы белгіні басқан кезде бірнеше іс әрекет жүргізіле алады соның ішінде сіз твиттерге жібере аласыз яғни мына белгіні басса қолданушы көруші онда сіздің twitter сайтыңызға түсуі мүмкін немесе twittерде сізді яғни қадағалауға мүмкіндік алады немесе сіздің сайтыңыз постыңыз туралы басқа достарына осы twitteрмен бөлісуге мүмкіндігі болады youtube дейді yюutubта енді қандай мүмкіндік беріледі мен мысалы қазір визит мy youtube channel page дейін яғни мен қазір осы жерге ютубтың толық адресін беремін мысалы біздің Ютуб... YouTube... мына жерде қарап отырсаңыздар осы оit компаниясының ютуб ютуб парақшасы ашылды яғни бұл url адрес мен қазір көшіріп аламын және қажетті орынға орналастырамын яғни менің ютуб каналыма барғаны қажет жарайды оны қояйық шери нүктесін басып көрейік мұнда не бар екенін А, мұнда қарап отырсаңыздар міне бөлісу яғни мұнда еш нәрсе жасаудың қажеті жоқ дейді барлық алдын ала жөндеу жұмыстары жасалған тек қана осы нүктені қоссаңыз болғаны дейді енді cастом деп тұрғаны мынау біз қосқан вконтакте сайтының мекен жайын ұсынайық яғни вконтакте және біздің парақшаны ұсыну қажет яғни ол компаниясының жеке парақшасы мен осы мекен жайды көшіріп алайын және осында орнатайын міне вконтакте әлеуметтік желісіндегі біздің компанияның жеке парақшасын орнаттым енді Сейф нүктесін басамын және осы өзгерістерді сақтаймыз енді қарап тұрсаңыз мында тағы да қосымша жөндеу жұмыстарын жүргізуге болады соны бір көз жүгіртіп тез қарастырып шығайық яғни қандай дизайн болғанын қалайсыз дейді енді бұл жерде мен дизайнды өзгертпеймін барлығын сол бастапқы түрде қалдырамын енді сіздер болашақта өздеріңіздің сайтыңызға кішкене өзгерістер жасауыңызға болады міне көріп отырсаңыздар біраз нұсқау берілген екен сондай ақ тағы да қандай қосымша мағлұматтар берілген мында қарап отсаңыз осы сіздің әлеуметтік желідегі оқырмандар санын бергіңіз келе ме дейді мен әзірге жоқ ешнәрсе өзгертпей ақ қояйын тағы да қосымша қандай қалауыңыз бар дейді бұл жерде мысалы мен бұл белгішелердің тым үлкен болған, яғни 40 пиксель болған қаламаймын сондықтан мен қазір бұны 30 пиксельге дейін өзгертейін қашықтығы 5 пиксель болып қалады дейді яғни жарайды мен оны еш, ә, еш қажетті, яғни болады Оры 5 пиксель мені мені қанағаттандырады енді тағы да төмен жағында қандай мағлұматтар берілген екен келесі бетте ашылады дейді яғни басқан кезде иә дейміз иә бізге қажетті мағлұмат әзірге осы дейік енді бұны жинастырайық одан кейін сондай ақ мына жерде қарап отырсаңыздар қызық мағлұмат яғни сіз осы бөлісу белгілерінің әрбір посттың астында берілген қалайсы ба дейді мен қазір мұнда иә деп жауап берейін себебі бізге посттың астына осы белгілер керек деген мағлұмат берейін тағы қандай мағлұмат беруге болады міне қарап отсаңыз, осы сіз бөлу белгілерінде қандай жазу шыққанын қалайсыздар мен мысалы осында жазайын қазақша тілге ауыстырамын және былай жазамын бізді әлеуметтік желілерде қадағала және бөліс деп жазайын мысал ретінде кейін сіздер мұны қалаған текстке яғни мәтінге өзгертуге мүмкіндігіңіз бар сондай ақ басқа мағлұматтар яғни санн көрсеткіңіз келе ме әзірге жоқ дейін сол жақта орналасады жарайды сейф нүктесін басайын сақтайын мына жерде қосымша яғни ат шығатын бір поп ап дейді сондай керек пе дейді жоқ мен ешнәрсе өзгертпеймін барлық өзгерістерді бір сақтайын тағы қосымша енді сақталды деген ойдамын енді бұл плагинді біздің посттарға қалай орнатамыз деген сұрақ туындайды оған ол үшін біз жасайтын жұмыс яғни былай жасаймыз appearance оның ішінде виджиты яғни виджеттерді ашамыз және қайда орналастырамыз соны сол жерге көрсетеміз яғни мен сіздерге айтып кеттім сайттың астыңғы бөлігі футер деп аталынады да, яғни сайттың көріп отқандарыңыздай қара түсті бөлігі мынау осы сайттың футер яғни астыңғы бөлігі мен сол жерге осы белгілерді әлеуметтік желілермен бөлісу белгісін орнатқым келіп тұр енді төмен жаққа түсемін мынаны әзірге жаба тұрайын міне ultimate social media Icons дейді мен осыны қазір тышқанның сол жақ батырмасымен басып ұстап тұрып қажетті жерге орналастырамын міне яғни бізге астына орналастыру керек сол жерге орналастырамын енді ағылшынша мына жерге тағы да бізді бағдарлама бізге қосылыңыз және бізге лайк нүктесін басыңыз дейді яғни мен де солай жазайын бұл өте маңызды Сіздер де, егер де әлеуметтік желіде берілген мағлұматтар ұнаса яғни біздің ұсынып отырған материалдар ұнаса сіздерде follow және ұнады нүктелерін басу сіздерге де мен сіздерден ә, бір жағынан сұранар едім яғни бұл бізге ә, осы құралдармен ақпарат ақпараттармен бөлісуге мүмкіндік береді енді тағы да не деп жазамыз біздің бізді бағдарлама бағдарла және лайк нүктесін бас деп жазайық лайк like. бас иә yeah, мен қазақша тере алмай отырмын бізді бағдарла және лайк нүктесін бас әзірге осылай сақтап қояйық енді яғни біз қажетті жерге белгілерді орнаттық олардың қалай көрінгенін біз енді бастапқы бетте нәтижесін көрейік жаңарту нүктесін басамын және қарап отырсаңыздар міне біздің сайттың төменгі бөлігінде бізді бағдарла және лайк нүктесін бас деген жазу шықты және төменгі жағында бізге қажетті белгілер орнатылды енді көріп отқандарыңыздай бұл жерде міне бес белгі бір қатарға шығады екен және төменгі белгі астына түседі екен бұны өзгертуге болады сондықтан мен қазір оны бірден өзгертейін себебі бізге оның екі қатарға бөлінгені қажет емес яғни мына жерде жөндеу жұмыстарын жүргізгенде біз оны жіберіп алдық мен соны қарастырайын қазір мына жерде болса керек міне көріп осы белгілердің бір қатарда орналасу саны дейді мен бұны әзірге бірден 10 деп жазып қояйын қазір 10 деп жазып қойдым және сақтау нүктесін басайын және парақшамызды жаңартайын міне көріп отқандарыңыздай бізде қазір парақшада бұл белгілер енді барлығы бір қатарда көрініп тұр сондай қосымша тағы да біз әлеуметтік желілердің белгісін қосатын болсақ онда осы бір қатарға оны орналасады да. енді әлеуметтік желілердің барлығын бірдей орната беру қажет емес алайда фейсбук твиттер ютуб вконтакте бұл шынында өте көп қолданыстағы әлеуметтік желілер болып саналады сондай ақ сізге айтатын бір нәселе, ол осы белгіні сіз сайтыңыздың жоғарғы жағына орнатсаңыз болады яғни мына жерде біз көргендеріңіздей аяқ жағына орнаттық алайда міне сайттың жоғарғы жағына да орнатуға да бізге хедер бөлімі мүмкіндік береді енді бір постты ашып тексеріп көрейік мынау естеріңізде болса алдында жазылған посттың мысалы ретінде келтірілген еді міне посттың яғни соңғы жағында бізді әлеуметтік желіде қадағала және бөліс деген белгі шықты яғни лайк нүктесін баса алады гугл пласта бөлісе алады және шер нүктесі яғни басқа да әлеуметтік желілерде бөлісе алады мен егер осыны басып қарасам яғни Twitter, Facebook, тағы басқа мағлұматтар берілген екен мен настройкиді басып қарайын осы жерде бізге вконтактені қосу өте маңызды яғни шере осы жерде вконтакте болуы қажет енді мен іздеп көрейін ВКонтакте, вконтакте бар екен иә міне вконтакте бар екен көріп тұрсаңыздар міне вконтакте бізге қосымша іздеуге тура келіп тұр оны кейін тағы да жөндей жатармыз деген ойдамын қазір мен мына жерді бір жаңартып қайта көрейін көріп отрғандарыңыздай менде интернет кішкене баяу жұмыс жасауда бірақ бізге жұмыс жасауға жеткілікті деп ойлаймын shер нүктесін тағы бір басып көрейік міне қарап отырсаңыздар вконтакте енді бізде бірінші пайда болды яғни келешекте осы сіздің жариялаған бен сіздің қолданушыларыңыз вконтакте немесе басқа да әлеуметтік жерлерде бөлісуге мүмкіндік алады енді әзірге бұл мәселені шештік деп ойлаймын